Рұқсат па? Рұқсат. Сәлеметсің бе? Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмын. Мен жұмыс туралы сұрайын деп едім. Сізге жұмыс керек. Жақсы, өте жақсы. Аты жөніңіз кім? Аты жөнім Шуля Александр. Саша, иә, жақсы. Саша, сенің жасың нешеде? Мен 19 жастамын. Жақсы. Мамандығың қандай? Менің мамандығым модельер суретші. Менің мамандығыма қатысты жұмыс бар ма? Бар. Әрине бар, жақсы. Бар жұмыс. Өтілімің бар ма сонда? Өтілімім жоқ. Бірақ практикада болдым. Менде үшінші дәреже бар. Жақсы. Мен Павлодар политехникалық колледждің дипломын алдың, иә? Алдым. Жақсы. Жақсы. Жұмысқа қабылдаймыз, жақсы. Сен сұлулық салонды білесің бе? Сол сұлулық салонда жұмыс істейсің, жақсы? Жақсы. Сағат нешеде жұмысқа шығуым керек? Аха, сен сағат 8-ден бастап жұмысқа шығасың, жақсы? Рахмет. Так, құжаттарыңызды ұмытпаңыз, жақсы? Рахмет. Сау бол. Сау болыңыз.